Петропавлдық Медбике Гүлден Омарова бес тіл біледі. Полиглот маман қазақ, орыс, ағылшын, түрік және өзбек тілдерін меңгерген. Басқа жұмысқа ауысуға талай рет ұсыныс түссе де бас тартыпты, өйткені өзін медицинадан өзге салада елестете алмайды. Бүгін халықаралық мейірбике күні, мерекеге қарамастан медициналық персонал әдеттегідей жұмыста. Себебі науқастар күте алмайды. Гүлден Омарова денсаулық сақтау саласына жүрек қалауымен келгенін айтады. Ал бес тілді арнайы курстарға бармай-ақ үйренген. Қазақ тілі өзімен туған тілім, орыс тілін енді адамдармен араласып сөйлескесін. Өзбек тілі мен түрік тілін білетінім, ол студент кезімде әлі жолдастарым, достарым болды. Түрік өзбек тілін сол арқылы білемін. Ал ағылшын тілін өзім меңгеріп өзім істеп жүрмін. Полиглот Мейірбике 10 жылдан бері облыстық балалар ауруханасында еңбек етіп жүр. Пациенттер тез сауығу үшін емдік шаралар жеткіліксіз. Оларға жылы сөзбен де демеу болу керек дейді ол. Сондықтан да көп тіл білу маңызды. 50-60 тағайындалған емнің сәтті жүзеге асуы 50-60%-ке орта медициналық персоналға байланысты. Облыстық балалар ауруханасына жылына орта есеппен 170 мың науқас келеді. Негізгі салмақ мейірбикелерге түседі. Бүгінде елімізде денсаулық сақтау ұйымдарында 188 мыңнан астам орта медицина қызметкері бар. Оның 30% ауылдық жерде. Десе де шалғай елді мекендерде 2500-ге жуық медбике тапшы. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Солтүстік Қазақстан.